Елімізде коронавирус жұқтырған 28 науқастың жағдайы ауыр. Бұл туралы денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов айтты. Жалпы елімізде коронавирус жұқтырып алған 9300-ден астам адам тіркелді. Қазіргі уақытта 4653 науқас ем алып жатыр. Олардың арасында 355 бала бар. Бүгінгі дейін 4600-ден астам науқас жазылып, ауруханадан шықса, өкінішке қарай 37 науқас қайтыс болды. Атап өтетін жайт, көп науқас симптомсыз тіркелген. Қазір 543 науқастың жағдайы орташа, 58 науқастың жағдайы ауыр. Олардың ішінде 19 науқас өкпені жасанды желдетуге қосылған, деді Елжан Біртанов. Аймағымызда жағдай мәз емес. Соңғы тәулікте коронавирус диагнозы 17 адамға қойылды. Осылайша өңірімізде вирусты жұқтырғандар саны 318-ге жетті. Жаңадан тіркелгендердің 11-і Қызылорда қаласынан, 5-і Шиеліден және бір дерек Сырдария ауданында тіркеліп отыр. Осының ішінде бір азамат жаңағы Ресей Федерациясынан келген студенттердің арасынан анықталып отыр. Сырттан келген жағдай болып есептеледі. Екі жағдай диспансерлік есепте тұрған науқастарды тексеру арқылы анықталды. Қазіргі таңда біз осы науқастарды тексеріп, арасынан белсенді түрде анықтап жатырмыз. Ал енді негізгі бөлігі осы 14 жағдай қарым-қатынас арқылы жұқтырғандардан болып отыр. Соның 9-ы Қызылорда қаласы болса, 5-і Шиелі ауданынан. Енді осы жерде арнайы айта кетейік, біз науқасты жаңадан ошақ болсын, қарым-қатынастан анықталған ошақ болсын, міндетті түрде жан жағындағы қарым-қатынасты бірінші ошақты зерттеп, зерделейміз. Өйткені біз осы ошақтағы жұқтыру ықтимал азаматтарды толық тексеріп, ішіндегі жұқтырғандарын оқшаулап, яғни ошақтың ары қарай таралуына жол бермеуге жұмыс жасаймыз. Осы уақытқа дейінгі жұқтырғандарды алып қарайтын болсақ, бір жұқтырған адамға 12-13 қарым-қатынаста болғандардан келіп тұр. Бұл өте үлкен көрсеткіш. Бұл біздің азаматтарымыздың әлде де болса қарым-қатынасты барынша азайту қажет екендігіне мән бермейтіндігінде. Өңірдің бас дәрігері карантин талаптары қандай жағдайда күшейтілетінін айтты. Бұл вирусты жұқтырудың тәуліктік өсіміне байланысты. Бұған дейінгі көрсеткіш 3-9%-ді көрсеткен болатын. Кешегі күнге дейміз 3-9 деген жаңағы межемен келдік. Енді өткен тәулікте тіркелген жағдай 14 жағдай болады да, ол енді қазір 5%-ке жақындап тұр. Бұл жерде министрлік тарапынан нақты көрсетілген көрсеткіш бар. Бұл 7% көрсеткіш. Егер біз 7%-тен асатын жағдайда міндетті түрде карантиндік шаралар күшейтіледі. Біз енді халықты мерзімсіз шектей беруімізге болмайды. Қалыпты жағдайға экономикада, тіршілікте, мекемелердің, ұйымдардың қызметі де қалыпты жағдайға біртіндеп келуге тиісті. Бірақ бұл жерде жауапкершілік тек қана жаңағы санитарлық қадағалау саласының, болмаса медицина саласының, болмаса мемлекеттік органдардың тарапынан болмау керек, бүкіл халық болып осыған мән беру керек. Ал карантин режимін жеңілдету туралы шешім қабылдау үшін бір ғана нәрсе қажет – қауіпсіздік талаптарын сақтау. Бұл қиын емес. Басты мақсат көп адам шоғырланған жерлерге бармай, талаптарды қатаң сақтау. Азамат Әуесхан, Бөгенбай Абасилов, Тосқан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.